Дүние дүбірі тым жақыннан естілген тұста жаһандық және өңірлік сын-қатерлерге дайындықты ширата түсудің маңызы зор. Өйткені қоғамдық үдерістердің жылдамдығы мен күрделілігі Қазақстанда да артып келеді. Билік тармақтар арасында өкілеттіктерді қайта бөлуді ұсынған президенттің мақсаты біреу ғана. Ол билік өкілеттіктерін саралап қайта бөлу арқылы тұтастай саяси жүйені демократияландыру. Сондықтан екі негізгі бағыт бойынша іске асатын реформаны жүзеге асыруда жергілікті атқарушы билік органдарына да маңызды міндеттер жүктеледі, дейді оралдық мемлекеттік қызметшілермен кездескен сенат депутаты Ерболат Мұқаев. Жолдауда мемлекет басшысы адами капитал сапасын жақсарту қажеттігін айтты. Бұл ретте оқыту бағдарламаларын сыни ойлау қабілетін және өз бетімен іздену дағдыларын дамытуға бағытталған. Тапсырма біліктілікті арттыру орталығының тыңдаушылар үшін де маңызды болмақ. Өйткені биылғы жыл бак корпусының мемлекеттік қызметшілері үшін аттестаттаудың басталған уақыты, өзіңіз білесіздер, және аттестаттау жылдағы аттестаттауды бөлек болайын деп тұр. Жолдаудағы сияқты бәсекеге қабілетті мемлекеттік қызметші болу үшін ең алдымен жеке адами кәсіби тұлғалық ерекшеліктерін анықтау, кез келген жағдайда мемлекеттік қызметшінің өзінің кәсіби шын мәнінде тұлғалық ерекшелігін көрсете білу қабілетін анықтау бағытында аттестаттау. Көздеп отырған тек бір мақсат, бағдарлама болашақта алдыңғы жылдары біздің мемлекетте басқару жүйесі бір қалыпта болуға. Өйткені әлемде тұрақсыздық, әлемде көптеген өзгерістер болып жатыр. Осының бәрін ескеріп, елбасы осындай мәлімдеме жасаған болатын.